О, наш Ромео, как всегда, пишет письмо своей Джульетте. Джульетта емес, басқа біреу ғой. Сендер осы қыздарға хат жазбайсыңдар. Ал жазғанды көре алмайсыңдар. Дұрыс па, Болат? Дұрыс, аға сержант. Мен үшін темекі шеккеннен сүйіктіме хат жазған мың есе артық. Отыр, отыр. Отыра беріңдер. Отыра беріңдер. Сарбаздар тамақтанды ма? Жауынгерлер әл жинап тынығуда. Дұрыс, аға сержант. Жау қайта шабуылдайды. Оларды өткізбеу сендердің міндеттерің. Сендерге көп нәрсе байланысты, сарбаздар. Үмітіңізді ақтауға тырысамыз, жолдас капитан. Қатардағы жауынгер. Жасың нешеде? 18-де, жолдас командир. Қатал тағдыр жас баланы отқа да оққа да тығып. Иә. Отан бәрімізге бір, жолдас командир. Ел қорғау бәріміздің міндетіміз. Жарайсың. Олай болсын, сарбаздар. Алдымыздағы парызымызды орындайық. Құп болады. Құп болады, жолдас капитан. Рахмет, балам. Радист. Балам. Қалайсың, Болат? Уф. Дүние астан-кестен болып жатса да, хат жазып отырсың ба? Өзің амансың ба әйтеуір? Аманшылық. Болат деймін да. Құдай қаласа екеуміз аманшылық болса бірге ауылға барамыз. Елестетші көз алдыңа. Кеудеміз толған медаль. Ауылдың қыздарының бәрі алдымыздан шығып, Бектемірді қарашы қандай сымбатты деп. Ей, жоқ ей, Болат сені де айтады, қойымдама. Болат сені де көрді деп айтады. Сол кезде мен бар ғой, мен ше. Айтасың ау сен де, Бектемір. Сен білесің ғой маған. Бір қыз қуанып, алдымнан шықса болды. Ту, менікі әзіл ғой, бауырым. Ренжімеші. Эх, дейді. Мен жылжиын онда. Бата бер, шалдың баласы. Ал, аумин. Болса мен кетейін. Жақсы. Басыңа ажал төнбесін. Зеңбірегіңнің оты сөнбесін. Аумин. Максимге сәлем айт. Қаш, қаш, қаш. Болат! Болсаң оқтар жақындат. Құп болады. Бол тез, Бекайдаров. Міне. Фашистер шабуылға шықты, көрдің бе? Қане? Анау танкілердің артынан тырнадай тізіліп келеді. Ал, Максим бауырым, көкелерін көздеріне көрсетейік. Батальон! К бою! Мынаны қараш, бұзауым емсін деп тұрғаны да. Шалау, күнімізге жарап тұрған осы сиыр ғой. Анау шөбіңді көбірек салсаңшы, күннен күнге сүт азайып барады. Қорада шөп қалмады ғой. Қыстың соңы. Әйтпесе шөп таяп отыр деймісің? Бұзауына да қалдыр емсін. Болды ғой, тағы да бір тартайын. Жә, жетер енді. Бұзауын жіберем. Көктем шығып, жерде көгеріп қалды. Енді сүті де молаяр. Құрман тайым, сүт қатқан шайды жақсы көруші еді. Қай жерде жүр екен қарағым? 3 айдан асты. Екеуінен де хат хабар жоқ. Қос құлынымнан айырылып, қанатымнан қайырылдым ау. Жә, болды, жетер енді. Жамандық шақырмай тый ана көз жасыңды. Кетсе, ел қорғауға кетті. Майданға кеткен жалғыз біздің балдар емес қой. Осы ауылдан 45 шақты адам кеткен жоқ па? Болды. Болды, енді жыламаймын. Моншақ шешейдің жалғыз баласынан қара қағаз келіпті. Қайғыдан бүк түсіп, зар илеп қалды ғой. Шалау енді қайтсын. Бала бауыр еті ғой. Бауыр етінен айырылып. Ой, анау келе жатқан пошташы келін ғой деймін. Әй, Гүлдариға, біздің балалардан хат хабар бар ма? Жоқ, апа, бар болса сүйіншін алмаймын ба өзіңізге келіп? Амансыз ба? Қалайсың, Болатжан? Амансың ба, апа? Гүлдариға. Ау. Өзіңнің күйеуіңнен хат хабар бар ма? Күйеуімнен дейсіз бе? Жоқ, апа. Әр келген хатқа телміріп, содан келген шығар деп көзімді алды. Бұдан артық шыдай алмаймын, апа. Мына сұм соғыс қашан бітеді, апа? Шаршап кеттім. Осы жұмысты өзім қалап тауып едім. Енді міне кімге қара қағазды қалай таратамын деп жүрегім ауырады. Бұдан артық шыдай алмайтын сияқтымын, апа. Гүлғайша, шай қойып, келінді үйге шақырмайсың ба? Жоқ, ата, рахмет, ата. Келесі жолы келермін. Жарайды, мен барайын онда. Қап, мына шалдың әңгімеміздің шырқын бұзғанына, иә? Бара ғой, айналайын. Балалардан хат хабар келсе, сүйіншім дайын. Жұдырықтай набатым бар сақтаған. Жарайды, апа, хат хабар келе қалса өзіңізге берем. Тек набатыңызды ешкімге беріп қоймаңыз. Жүрегім бір пәлені сезіп тұрғандай. Ассалаумағалейкум, аман болса жарар еді. Уағалейкум ассалам. Кірсек бола ма? Тыныштық па? Қайдағы тыныштық? Бегайдаров. Болат, сіздің ұлыңыз ба? Иә, мен болам. Жасың нешеде? 18-де. 18-ге шілдеде толады. Не болып қалды? Балаңыз соғыста сұранған екен. Апа, апа тұрыңыз. Міне шақырту. Повестка. Естіп тұрмын, Құдай-ау. Қос құлыным аздай. Енді жалғыз кенжемді жалмайын дедің бе, сұм соғыс? Жібермеймін, жібермеймін, жібермеймін. Өз сұранған несі? Қыршыныңнан қиылайын деген шығарсың. Ендігі жетпеген осы. Әкең екеумізді жетімсіретіп қайда бармақсың, құлыным-ау? Майданға, отан қорғауға барам, апа. Мен сіздерге хат жазып тұрамын. Қатың құрсын, қатың құрғыр. Қат емес маған өзің керексің ғой, құлыным-ау. Шалау, айтсаңшы мыналарға, неғып тұрсың мелшиіп? Командир, баламның орнына майданға мен барайын. Енді балам өзі сұранса, балалықпен жазған шығар. Екі баламды аттандырдым. Енді өзім барайын. Асарымды асап, жасарым жасадым. Елім үшін өліп кетсем де арманым жоқ. Қалай, командир? Болмайды, ақсақал. Болмайды. Повесткеде балаңыздың аты жөні жазылған. Оның үстіне өзі сұранған. Болмайды. Ал, жігіт, дайынсың ба? Не дейді? Бүгін әкетеміз дей ме? Иә, шешей. Ешқайда бармайсың. Жібермеймін. Ешқайда бармайсың. Апа, қойыңызшы енді. Мен сізге хат жазып тұрам дедім ғой. Мүмкін ағаларымды кездестіремін. Мен қазір көршіге барып қайтайын. Апа, сіз мені жолдарбамды дайындай беріңіз. Бегайдаров, қайда кеттің? Мен қазір тез. Тездет, Бегайдаров, уақыт тығыз. Көрші ауылға баруымыз керек әлі. Қарағым көршілерге қоштасуға кеткен болар. Үйлерінде бола қойса жарар еді-ау. Болат, не боп қалды? Тыныштық па? Тыныштық болғанда, тыныштық емес. Мен майданға аттанып барамын. Үй жақта ауданнан келген әскери адамдар тұр. Не? Қалайша? Сен сонда соғысқа кетпекпісің? Иә. Отан қорғауға өзім сұрандым. Салтанат, саған айтайын дегенім. Сенің жасың әлі әскерге толған жоқ. Жазда 18-ге толамын. Салтанат, мен... Тоқта. Ал апаң мен көкең ше? Апам мен көкеме көз қырын сала жүр. Сен жақсы қызсың ғой. Анда-санда көмектесіп дегендей. Болат, сен ата-анаңды маған сеніп тапсырып барасың ба? Маған соны айтуға келдің ғой, я? Жоқ. Саған айтайын деген ол емес. Міне қыз, алда-жалда майданға оралмай қалсам, өліп жүргейсің. Рахмет, апа. Командир, көрші ауылға барам дедің ғой деймін. Повестка бар, көрші ауылға. Өй, ол ауылда кәрі құртан кемпір шалдардан басқа майданға баратын еркек кіндіктерден ешкім қалмады ғой. Ақсақал, ешкім болмаса неміз бар? Ол ауылға барып. Бектемір деген жігіт бар екен. Жанғожаев. Бектемір? Иә. Жанғожаев? Жанғожаев, иә. Не? Ол да өз сұранған. Ол әлгі анау сайлаудың жиені ғой. Ой, байғұс балай. Алда құдай-ай, әке шешесінен жастай айырылып, нағашысының қолында өскен бала ғой. Соғысқа. Бәрекелді. Рахмет сізге. Өзі сұранған дей ме? Ей, құдай біледі. Біздің баламен екеуі ақылдасып алған ау шамасы. Соғысты ойыншық көріп жүрген шығар олар. Қамшымен арқаларынан таспа тілер ме досы? Ашуыңыз басыңыз, ақсақал. Майданға шынында да қол жетпей жатыр. Түрлі желеулер мен сылтауларды айтып, майданнан қашып жүргендер қаншама. Сіздің балаңыз азамат екен. Міне, ала қой. Салтанат, сен мені күтесің бе? Иә, тек жеңіспен күтем. Қалай үйге ұстап жоқ па? Апам қатты жылап қалды. Көкем ренжіді. Сенің ше? Мені қойшы, кім іздейді дейсің бе? Весна, Весна! Как слышно? Весна! Я третий! Я третий! Жолдас майор байланысқа шықты. Бірінші! Бірінші! Біз майдан шебіндеміз. Жолдас майор, баяндауға рұқсат етіңіз. Баяндаңыз, капитан. Ауа райы өте қатты құбылмалы. Алыстан 200-ден астам неміс фашистері көрінеді. 20-ға жуық танкілер бар. Енді мен тыңда, капитан. Біріншімен байланыс жоқ. Бірақ тапсырма, қалайда мына бекіністі жауға бермеу. Бұл бұйрық. Құп болады, бұйрықты орындауға тырысамыз. Тырыспайсың, капитан, орындайсың. Құп болады, кетуге рұқсат етіңіз. Рұқсат. Тапсырмаңыз орындалды, аға сержант. Жауға тойтарыс бердік. Бір адым шегінбестен шайқастық, Дәуренбек аға. Бектемір, Болат, қайтайық енді, шаршақ боласыңдар. Күн болса сәске боп қалды. Салтанат. Жүрегіміз соғып тұрғанда, бұл келгеніміз келген. Қанды көйлек майдандастарға келіп, бір ауыз сырласпасақ, көңіліміз көншімейді. Бұл жауынгерлік борышымыз. Солай емес пе, Болат? Иә, дұрыс айтасың, Бектемір. Қан майданда шейіт болған батырларға деген мәңгілік құрметіміз. Қайтсақ, қайтайық. Көрші ауылда тұрсам да өздеріңді бір күн көрмесем, сағынып қалам. Әсіресе мынау Салтанатты. Қалжының қалмайды ау сенің, Бектемір. Мына бейбіт заманды көре алмай, жеңіс үшін жанын пида еткен майдангерлерге ұрпақтары атынан шексіз алғыс айтып, мәңгілік құрметпен бас иеміз. Қара тасқа есімдері қашалып жазылған есіл ерлер есімі ел есінде мәңгі сақталды.